оралаштармыз бекзат. Тегі тұсау кесері профи дебют. Сонымен міне біз Бекзат Нұрдәулетовтың шыққан сәтіне куә болдық. Не сіздердің назарларыңызда әлем чемпионы әуесқой бокстан Бекзат Нұрдәулетов. Ендіше Бекзатқа бүгін сәттілік тілейміз. Дәл осы кәсіпқой бокстағы алғашқы қадамы сәтті болып, алдағы уақытта дәл осы кәсіпқой бокстада әлем чемпион атанатын сәтінің куәсі болуға үміттіміз, ниеттіміз. Және де біз бүгінгі кеште өнер көрсеткенмен кәсіпқой бокс кешінде Бекзаттың ұлттық құраманың мүшесі болып қала беретін айта кетуім керек сіздерге. Себебі келер жылы Токио олимпиадасында дәл осы Бекзатқа сенім артамыз. Алтыннан алқа сағынса деп армандаймыз, күтеміз, тілейміз. Міне сол Бекзаттың дәл қазіргі таңдағы осы бір мынау бүкіләлемдік пандемияға байланысты қазір халықаралық турнирлер өтіп жатқан жоқ, құр жаттығудан гөрі осындай кәдімгі бәсекеге түсетін жекпе-жектің орны бөлек деп ұлттық құраманың бапкерлері бар, жеке өзінің бапкері бар, осындай шешімге ақылдаса келіп Бекзат бүгін Сүлеймен промоушнстың ұсынысын қабыл алып кәсіпқой рингтегі өзінің қадамын сынап көрмекші. Ендеше сәттілік тілейміз. Солай ғой, Ербол? Конечно. Бекзат неоднократно давал интервью незадолго до своего дебюта в профи и сказал, что для него очень важна соревновательная практика. Возможно, несколько раундов минимум поработает чемпион мира, которому только 22 года. Он считается первым номером своей весовой категории в Казахстане. И, скажем так, даже вынудил Бека Нурмагомедова перейти в профи. Я думаю, Бек понимал прекрасно, что ставку тренерский штаб во главе с Галымбеком Кенжебаевым будет делать именно на уроженца Мангистауской области, города Жаноузен, Нурдаулетова, который стал к тому же чемпион мира. А хотя Бек тоже в прошедшем году весьма успешно себя проявил, став чемпионом Азии, на него никто не ставил, но он преподнес настоящую сенсацию. Так вот, Нурдаулетов сказал, что в процессе подготовки к этому бою он держит в уме и предстоящий чемпионат Казахстана. Правда, точного ответа у него нет. Чемпионат страны будет проходить в Шымкенте в конце ноября, уже буквально скоро. И съедутся наисильнейшие, скажем так, боксеры со всей страны. И у каждого из них будет стоять задача завоевать минимум медаль, чтобы попасть в национальную команду. Поэтому, скорее всего, тренерский штаб сборной Казахстана избавлять от этого турнира первых номеров не будет, потому что долгое время у них не было соревновательной практики в связи с карантином. Никто не боксировал, только тренировались каждый у себя в регионе. Да, парочку сборов успели провести, в общем-то, все. Поэтому Бекзат Нурдаулетов, недолго думая, посовещался с Маратом Джакиевым, своим личным наставником, и они приняли приглашение Сулеймен промоушнс, и теперь он будет себя пробовать профи. Но это не значит, что он уходит из любителей, потому что у него впереди Олимпиада, есть уже лицензия в Токио. Да, вот как видим, хороший удар нанес, и уже похоже в первом раунде близок к тому, что завершить поединок Бекзат Нурдаулетов. Видно, что его соперник, скажем так, довольно невысокого класса, несмотря на тот факт, что провел уже
свыше 30 боев, 28 побед, 7 поражений и 1 ничья. Согласитесь, статистика может быть и неплохая, но я посмотрел на его послужной список. В основном он боксировал в африканских странах. И оппозиции, которая была у соперника Брахима Моуколу, в общем-то, довольно невысокая. 14 побед, 9 поражений, 1 ничья. Такая вот статистика у Моуколу. Да, как видим, Нурдаулетов работает первым номером и полностью забрал первый раунд. Ибрахим старался больше времени уделять именно защитным своим функциям, потому что приходилось отходить назад, и чтобы не пропустить вот такой вот удар с левой от своего соперника, особо не рисковал Ибрахим Моукола. Бек Нурмагомед второй бой сегодня проведет в профи. У его соперника тоже довольно неплохая статистика. 28 побед и 7 поражений. Еще 1 ничья. Посмотрим, как себя проявит чемпион Азии. Выйдут сегодня на ринге Евгений Павлов, а также Данила Семенов. Будет боксировать и двукратный призер чемпионатов мира Абылайхан Джусупов. Один из самых перспективных казахстанских боксеров. Хотя его уже давно называют перспективным. Я надеюсь, что себя в ближайшем проявит Джусупов и сможет успешно выступить на Олимпиаде в Токио уже в будущем году. Второй раунд. Бекзат Нурдаулетов против Ибрахима Моуколу. Я мне екінші раундта басталды. Бекзат Нурдаулетовтың кәсіпқой бокстағы екінші раунды. Алғашқы раундта алғашқы нокдаунды тіркеді. Бекзат дәл өсі жойқын соққысын қазірде дәл жасайтын болса, міне қазір сол қолымен әдемі иектің астынан бір кросты жасады. Енді Ибрахим Моукалының да жаңа осы кездесудің алдында көрді қой, бұрыштан бұрышқа қуып жүріп ұратым, ұрамын деген болатын. Бірақ сол бұрыштан бұрышқа қуатын боксшымыз қазір өзі шаршалаңында қашатын бұрыштатпай жүр. Міне тағы да тығылып қауіпті аймаққа жақындаған сәт. Бекзат қазір асығар емес. Тағы бір бокстың тілімен айтқанда 2-1 екінші қабатпен қабатта жұмыс жасады. Төменде және жоғарғы кезек-кезек Бекзат қазір өзінің бапкері Марат Жакиевтен тәлім алатынын жақсы білеміз. Сол Марат бапкер қазір Бекзат шаршаланға алып шықты және кездесу барысында ақыл-кеңесін аямай айтып тұрғанда белгілі. Бекзаттың қазір асықпай жүргенін көріп отырмыз. Ибрахим Моукаланы бір тұқыртып алды. Өзінің соққысының жойқын екенін сезіндіріп, ал Ибрахим болса шегінуге мәжбүр. Қазір тағы да бұрышқа тақалған сәт. Бекзат асығар емес. Өзінің де бір көптен бері жекпе-жекті сағынып қалғанын байқатуда. Жаңағы нокдаунға түскен боксшы да енді қорғануға мәжбүр. Көбірек қорғанып, міне алдыға ұмтыла берген тұста Бекзат оны тамаша қарсы алды. Оң қолымен екі рет джеп тиді. Енді сол қолдың өте жойқын екенін жақсы білеміз. Бекзаттың жұмсайтын тағы да міне бауырдан бір соққы жасап көрді. Бірақ бұл соққа діттеген жеріне жетпей қалды. Міне қорғануға мәжбүр қарсыласы. Міне қазір танзаниялық боксшы мүлдем шабуылға шығуды ұмытқандай. 15 секундтай уақыт бар. Егер Бекзат қазір қарсыласы тағы бір кейін нокдаунға жіберіп алуға тұрса, жоқ, міне қазір иектің астынан тамаша соққы кетті. Сол қолмен Бекзаттың күрзі жұдырығы сылқ еткізді. Міне былқ етіп құлаған боксшы Ибрахим Моукала қазір танзаниялық боксшы енді тұра алмайды. Бұл нокаут. Бірінші раундта нокдаун, екінші раундта нокаут. Міне бұл Бекзат Нұрдаулетовтың кәсіпқой рингтегі, кәсіпқой бокстағы тұсаукесер кездесуі.
және тұңғыш жеңісі, және ол жеңіс нокаутқа тіркелді. Да, конечно, очень яркую, уверенную победу Бекзатов Нурдалетов одерживает. Хотя уже с первых секунд этого боя было понятно, что нас ждет досрочная победа. И Нурдалетов будет именно работать на нокаут. Хотя вполне мог поработать 3, а то и 4 раунда. Сами все поединки, которые сегодня пройдут в Атырау, они рассчитаны на 6 раундов. И Нурдалетов очень говорил, конечно, о значимости именно соревновательной практики. Именно в это непростое время, я думал, что поработает минимум 3, а то 4 раунда, но решил уже во втором раунде завершить этот поединок. В результате Ибрагим Маокола не смог, скажем так, оказать достойное сопротивление нашему боксеру, чемпиону мира на минуточку, одному из самых, наверное, перспективных катавских боксеров. Ему только 22 года, а он уже считается, наверное, одним из самых известных в нашей стране. Я надеюсь, что в Токио он себя проявит в весовой категории до 81 килограмма, то есть там, где совсем недавно боксировал Адильбек Ниязымбетов, двукратный серебряный призер Олимпийских игр. Я мне казар көрдіңіздер Бекзат Нұрдәулетовтың жарқын жеңісін режиссерлер әлі бізге қайталап көрсетер емес. Хайлайтты казар осы боксшының қолын көтеріп жеңімпаздың есімін жариялағаннан кейін айтты, қайталап көрсететін болар. Ал дәл қазір Марат Жакеев бапкер Бекзат Нұрдәулетовтың қол қабын шешіп жатқан сәт. Бекзатта соншалықты бір көп тер төкпеді, қатты қиналған да жоқ десек болатындай. Ал Ибрагим Маокала болса өзінің кәсіпқой рингтегі 24-25 кездесуінде жеңіліп отыр. 10-шы жеңілісіне душар болды. Бұған дейін қарсыласын 9 мәрте нокаутқа жіберген боксшы өзі міне сол нокауттың не екенін сезініп көрді. Бекзаттың көзі жұдырығын. Ал Бекзаттың осы қадамына сәттілік тілейміз. Және ұлттық құраманың бапкерімен, жеке бапкерімен ақылдаса келе қабылдаған шешімі дұрыс болды деп сенеміз. Себебі Бекзатқа әлі босаңсуға болмайды. Кәсіпқой бокстың да не екенін көріп алды. Егер дәл осы Токио Олимпиадасына Бекзатты барады деп отырмыз ғой, жарақаттан аман болса, әйтеуір Бекзаттың, біз білетін Бекзаттың қарым қабілеті, білігі бұл кез келген жарыстың ең биік тұғырына, жеңіс тұғырына көтерілуге лайық дегенін жақсы білеміз. Тіл көзіміз тасқа. Бекзатты Токио Олимпиадасында да дәл осылай жарқын жеңістерімен қуантып, еліміздің көк байрағын желбіретіп, әнұранымызды ойнатады деген үміт бар. Және дәл осы Олимпиада ойындарынан кейін кім біледі, бәлкім Бекзатта кәсіпқой боксқа бірыңғай бет бұра жатар. Ал әзірге міне сіздер көріп отырсыздар, Бекзат Нұрдәулетов өзінің тырнақ алды жетістерін жетті кәсіпқой бокстағы. Бұдан былай Бекзат ресми түрде кәсіпқой боксшылардың BoxRec сайтында өзінің орнын қойып тұрып алатын болды. 58-ші секундасында нокаутпен жеңіске жеткен аяқталуына 2 секунд қалғанда қарсыласты қалың ұйқыға жіберген Бекзат кәсіпқой бокстағы алғашқы кездесуінде алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Ендіше Бекзаттың дәл осы жеңісімен, дәл осы жетістігімен барша қазақ боксының жанкүйерлерін құттықтаймыз.